Сот ArcelorMittal Теміртауға тиесілі Күзембаев атындағы шахтадағы құрылғы жабдықты қолданыстан алып тастауға мәжбүр етті. Облыстық өнеркәсіптік қауіпсіздік департаментінің тексеру нәтижелері бойынша қазбалардың бірі апатты, адам өліміне әкеп соқтыруы мүмкін деп танылған. Аталмыш өндірісте қызмет көрсетуші жұмысшылар жарақат алуы ықтимал, немесе апатты жағдай туындап желдету талаптары бұзылуы мүмкін. Өйткені ол қазба орны талапқа сай емес жағдайда. Өткен жылы тексеріс жүргізгенбіз, мұндай олқылық болмаған, яғни бір жыл ішінде осындай жағдай. Біз жылына бір мәрте тексереміз ғой, бір жылда бұл өндіріс осындай жағдайға жеткен, яғни өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарына сай келмей отыр. Өнеркәсіптік қауіпсіздік департаментінің қызметкерлері К-10 қабатының үш горизонтының рельстік енісі бойынша көтеру машинасын пайдалану және жүктерді түсіру көтеру кезіндегі олқылықтарды анықтады. Қайғылы жағдайды болдырмау үшін құрылғыны істен шығару жөнінде өтініш талап арыз әзірлеп мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотқа жолдаған. Заңбұзушылықтар тізімінде барлығы 8 тармақ бар. Бірақ АМТ компаниясы тек 2 олқылықты ғана ретке келтірген. ArcelorMittal өкілдері көтергіш машинаны жөндеуге бірнеше айға жет, ал жабдықты тоқтату бәрін түзетуге мүмкіндік бермейді дейді. Алайда сот апаттық жабдықты тоқтата тұру туралы шешім қабылдады. Өнеркәсіптік қауіпсіздік департамент өкілдерін айтуынша, биылғы жылы олар ArcelorMittal-дың барлық 8 шахтасындағы учаскелерде құрылғыны тоқтатқан. Айтары, шахталарда құрылғы жабдықтардың ескірген және тозығы жеткендігін, тіпті кей кездері қолдануға аса қауіпті жабдықтардың көп екендігін көмір өндірушілер одағының өкілдері осыған дейін мәлім еткен болатын. Салдары сол, еске сала кетейік, 7-ші қарашада Абай шахтасында қайғылы оқиға орын алып, 6 жұмысшы қаза тапты.